сәлеметсіздер ме балалар Күшпелілер мәдениеті бөлімі бойынша Күшпелілердің кейіну мәдениеті атты сабағымызды бастаймыз сабақ мақсаты идеясы ұқсас публицистикалық және көрке әдебиет стиліндегі мәтіндердің тақырыбы құрылымы мақсатты аудиториясы тілдік ерекшелігін салыстыра талдаңыз балалар алдымен суреттерге назар аударыңыздар суреттегі киім үлгісі кімдердікі көшпелілердің киім кию үлгісі туралы не айтасыздар ежелгі көшпелілер киімдерінің ерекшеліктерін атаңыздар әрине бұл киім үлгісі көшпелі халықтікі олардың киім кию үлгісі киімдерінің ерекшеліктері туралы жақсы түсіну үшін мәтінді тыңдаңыздар сақтар мен ғұндардың бастарына киген киізден жасалған шошақ бөрік теріден немесе маутыдан тігілген қаусырмалы бешпент металл қаңылтырлар тағылған бұлғары белдік тері шалвар және киіз етік тайпа киімдерінің үнемі ат үстінде жүретін көшпелі өмір салтына ыңғайлы болғанын көрсетеді сақ көсемі өңіріне алтын жапсырмалар қадалған және елтірімен әдіптелген қызыл түсті жарғақ камзол киген ал жеңі түгел сұр бұлғарымен қоюланып кестеленген шекпені өрнектермен әшекейленген басына қоңыр киіз қалпақ киген әйел үстіне жүннен тоқылған шұбар түсті матадан ұзын етек көйлек киіп омырау тұсына дөңгелек алтын қапсырмаларға даған. көйлектің үстінен иығына ақ қызыл түстермен қиюластыра кестеленген жүн тоқымалы жамылғы жамылған бас киімі де өзгеше бөркімен және түтікшелі бұрым қабымен ерекшеленеді ғұндар сақтардың киім кию мәдениетін сақтап қалған шошақ бас киімдер асқан шеберлікпен сәнделген сырт киімдер сырлып тігілген жейделер лақтың құлынның терілерінен тігілген шалбарлар былғары етіктер сапасы жоғары маталардан тігілген түркі қағанаты иран византия мемлекеттерімен сауда саттық байланыстарын жүргізді жетісу ұлы жібек жолы бойындағы қалалар саудаға еркін араласа бастады ол кезде қағанат жеріндегі адамдар жібектен тігілген киім киген орта ғасырда қазақстан аумағында өмір сүрген түркі тайпаларының бас және сырт киім үлгілері архон ескерткіштері мен тас мүсіндерде сақталып қалған ал ендеше бірінші тапсырма мәтіндегі киім атауларын белгілеңіз сұрақтар құрастырыңыздар ендеше тексеріп көрелік киім атауларынан шошақ бөрік қаусырмалы бешпен бұлғары белдік тері шалбар киіз етік жарғақ камзол көйлек тоқымалы жамылғы тағы басқаларын жаздыңыздар солай ғой ендеше соған сәйкес қандай сұрақтар құрастырдыңыздар мысалы көшпелілердің жібектен тігілген киімдер кигендігі арқылы қандай ерекшелігін байқайсыздар балалар егер бағалау критерийіне сәйкес мәтінде келтірілген нақты киім атауларын тауып көшпелілердің өмір салтына назар аударған болсаңыздар сіздердің жауаптарыңыз нақты шығады ендеше екінші тапсырма идеясы ұқсас көркем әдебиет стиліндегі жыр нұсқаларымен салыстырыңыздар ұлттық киім үлгілерінің тілдік ерекшеліктерін анықтаңыздар ол үшін сіздерге кесте берілген кестеде екі мәтін берілген алғашқысы сіздер тыңдаған мәтіннен алынған үзінді болса екіншісі қыз жібек жырынан үзінді бұл екі мәтіннің тілдік ерекшелігін анықтау үшін балалар екі үзіндіге мұқият зер салыңыздар біріншісі сақтар мен ғұндардың бастарына киген киізден жасалған шошақ бөріп, теріден немесе мауытыдан тігілген қаусырмалы бешпен металл қаңылтырлар тағылған былғары белдік тері шалбар және киіз етік тайпа киімдерінің үнемі ат үстінде жүретін көшпелі өмір салтына ыңғайлы болғанын көрсетеді ал екінші мәтін әсемдіктің бәрінде бұл бұлжиһаннан арттырған дүрия бешпен белсеніп бұл дүниені кең салып алтынды қамшы қолға алып толғанып бұралып кетіп барады балалар өз жауаптарыңызды дұрыс жауаппен салыстырып көрелік бірінші әуелі стиль түрін анықтайық бірінші мәтін публицистикалық стильде жазылған ал екінші мәтін көркем әдебиет стилімен жазылған енді осы екі мәтіннің ерекшелігі неде екен ерекшелігі бірінші мәтін баяндау әдісімен жазылған мұнда бейнелі сөздер кездеспейді ал екінші мәтінде қыз жібек жырында бұл жыр үлгісінде жазылғандықтан эпитетті теңеулер кездеседі яғни бейнелі сөздер балалар егер бағалау критерийлеріне сәйкес дискрипторларға назар аударған болсаңыздар яғни публицистикалық стиль мен көркем әдебиет стилінің тілдік ерекшелігіне мән беріп грамматикалық және құрылымдық ерекшелігіне назар аударған болсаңыздар образды сөздердің қолданысын білетін болсаңыздар сіздің жауаптарыңыз сәтті шығады міне балалар көшпелілердің киіну мәдениеті өте ерекше осы орайда сіздерге үй жұмысын орындауға тапсырма ұсынамын ол ойтолғау ұлттық киім үлгісі және менің қазақтық болмысым деп аталады ой толғау сәтті жазылуы үшін бағалау критерийіне сәйкес дискрипторларға назар аударыңыз ұлттық киім үлгілерінің ерекшеліктерін білетін болсаңыз қазақтың табиғатына тән құндылықтарды ажырата білсеңіз өзіндік жұмысыңыз көркемдік сипатқа ие болады